ал грекия жағалауында қайық аударылып 59 мигрант суға кетті жағалау күзетін хабарлауынша 104 адам құтқарылды бортта жалпы қанша адам болғаны белгісіз хабарсыз кеткендердің саны анықталып жатыр қайық ливияның тобур қаласынан италияға бет алған Тайықшығы шығыс азия мен африка елдерінен қашқан босқындар үшін еуроодаққа апаратын негізгі бағыттардың бірі грекия Бір мәліметінше Бил, италия испания мен кипр елдерге босқын жеткен